Армысыздар көрермен, әлемнің барлық елдерінде жасы ұлғайғандардың саны артып келеді деген есеп бар екен. Демографияның тілінде мұны халық қартаюда деп айтады. Ал бала туу өте көп болып, халықтың едәуір бөлігін жастар құраса, оны халық жасаруда дейді. Алайда әлемде халықтардың қартаю үдерісі 21-ші ғасырда бірден көзге ұрып тұрған көрінеді. Біріккен ұлттар ұйымының есебінше енді бір 20-30 жылда әлемде 65-тен асқандардың саны 2-3 есеге артады. Қазір 761 миллионнан астам болса, 2050 жылы 1,6 миллиард адамға жетеді. Ал 80-нен асқандарда күрт көбеймек. Қазақстанда қартаюдан кенде емес. 2022 жылдың басындағы мәліметте 65-тен асқан әйелдердің саны халықтың 10,1%-ын, ал ерлер 6,1%-ын құрайтыны көрсетілген. Көрсеткіш 10 жылда шамамен 2%-дан астамға озған. Әрине, қарттардың көп болғанына не жетсін, бірақ жастардың азаймауы да өте өзекті емес пе? Шыны керек, адамдар дала өмірінен қала өміріне бет алған мына заманда көп балалы отбасылар күрт азайып кеткені жасырын емес. Ондаған жүздеген мың отбасылар, соның ішінде жас отаулар 1-2 баламен шектелгенді құп көретін болды. Халық қартаю жағына жылжуыда сондықтан болар. Жоғарыда 65-тен асқандар көбейіп жатыр дедік. Міне, осы жастағылардың ішінде жұмыс істеп жүргендерде көп ақ. Ондайлардың саны соңғы 3 жылда 26,6%-ға көбейген. 2022 жылдың 3-ші 90-ы бойынша жүргізілген есепте күн сайын таңертең үйінен жұмысқа шығып, кешке оралатын 65-тен асқандар 82,700 адам. 2021 жылы 87,000 болған. 65-тен асқандардың әр түрлі салада еңбек етуін аймақтарға шағып қарасақ, еліміздің солтүстігі мен орталық облыстарында басым. Қостанай облысында 20,9 мың қария, Ақмола облысында 20,000 қария еңбек етеді. Қарағанды облысында 9,4 мың, Павлодар облысында 10,4 мың, солтүстік Қазақстан облысында 10,8 мың қария жұмыс істейді. Қызылорда мен Маңғыстау облыстарында сәйкесінше 115 және 244 жасы ұлғайған адам еңбек етеді. Статистика Батыс Қазақстан облысында Астана және Шымкент қалаларында 65-тен асқандар жұмыс істемейді деп көрсетіпті. Бірақ бұл күмәнді. Жұмыс істейтін қарттар ол өңірлерде аз болмас. 65 жастан асқандардың арасында басшылар аз. Мекеме басшылары мен мемлекеттік қызметте жүргендер әлгі 82,700 қарттың 1,4%-ын құрайды. Жоғары лауазымды шенеуніктер 0,1% екен. Жұмыс істеп жүрген зейнеткерлердің басым бөлігі біліктілікті қажет етпейтін жай міндеттерді атқарады. Яғни, екі қолға бір күрек дейтіндей табылған еңбекке шүкіршілік етеді. Ондайлар 56,1 мың қарияны құрайды. Арасында шаруашылықта, соның ішінде егін, орман, балық шаруашылығында істейтіндер көп. Қоқыс жинайтындар 2100-дей қария, еден жуатын 65-тен асқан әйелдер 300-ден астам. Сауда қатарларында немесе көше бойларында майда тауар сататындар 400, асханаларда аспаз болып істейтіндер 100 қария шамасында. Қоймаларда жүкші немесе жүргізуші болып істейтіндер 3,6 мың адам, дәрігерлік қызмет көрсетушілер 3 мың адам шамасында. Зейнеткерлікке шыққанымен дәрігерлік жұмысты жалғастырып жүргендердің саны 2019 жылдан бері 2 еседен астам деңгейде күрт көбейген. Құрылыста 2200, өнеркәсіпте 2300 қария жұмысшы болып істейді екен. Бастық болып отырған зейнеткерлер елімізде өткен жылы 1400-ден астам болған екен. Соның 58-і мемлекеттің тетігін ұстап отырған жоғары лауазым иелері. 65-тен асса да әлгі аттан түспей жұмыс істеп жүргендердің бәрі бірдей шекесі шалқып жүрдеуге келмес. Ішінде жайлы креслода отырғандар да бар. Мәжбүрліктен қара жұмысты істеп жүргендер де көп. Ал жұмыс істеп жүрген қариялардың 8,6%-ы фермер екен. Еңбекке жарап тұрса, қариялардың жұмыс істегенінің айыбы жоқ әрине, бірақ олардың басым көпшілігі жұмысты мұқтаждықтан істейтіні тағы бар. Зейнетақылары жете бермейтін де болар, себебі елімізді жылдан жылға қымбатшылық жайлап барады. 2022 жылы әлемдегі елдердің халықтары
жылдары тірнектеп тапқан табысының қаншасын тамаққа жұмсайтыны есептеліпті. Көрсеткіштің ең нашар деген ондығына Қазақстанда енгізілген. Нигерия тұрғындары табысының 59%-ын, Мьянма жұрты 56,6%-ын, Кения халқы 56,1%-ын тамаққа жұмсайды. Нашар деген ондықта Бангладеш, Лаос, Ангола, Камерун және Уганда бар. Өкінішке қарай осы елдермен бірге ондықтың қатарында Қазақстан мен Өзбекстан тұр. Қазақстан тұрғындары тапқан табысының 49,4%-ын тамаққа жұмсайды. Өзбек ағайындар тапқанының 46,5%-ын тамақ етеді. Осылайша тапқан таянғанының жартысын ішіп жейтін жағдайы нашарлау елдердің ондығына тымыды аумағынан қазақтар мен өзбектер орын алыпты. Ондықта Ресей жоқ, орыстар тапқанының 29%-ын ғана азық ететіні келтіріліпті. Ал халқы тапқан жалақыларының болмашы ғана бөлігін ішіп жемдеріне кетіріп, қалған көп бөлігін қалағанына жұмсауға шамасы келетін елдердің басында әрине АқШ, Сингапур, Ұлыбритания, Ирландия, Швейцария тұр. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.